Еліміздің әр азаматы білікті мамандардан заң көмегін алуға құқылы. Бұл туралы Қазақстан Республикасының конституциясында жазылған. Біле білсеңіз, кейбір жағдайда мемлекет осындай көмекті тегін беруге міндетті. Бірақ көпшілік мұны білеме. Адвокат, нотариус қызметі қандай жағдайда тегін көмек бере алатынын сюжеттен көріңіз. Қазақстан Республикасының конституциясы мен заңдарына сәйкес, әр адам ережелерге сәйкес азаматтық, әкімшілік және қылмыстық сот ісін жүргізу барысында білікті заң көмегін алуға құқығы бар. Және осы негіздер бойынша Қазақстан Республикасының азаматтарына мемлекеттік кепілдік берген заң көмегі көрсетіледі. Бүгінгі таңда әділет органдарымен, оның ішінде Жамбыл облыстық әділет органымен заңи көмектер көрсетілуде. Биылғы таңның өзінде 11300 заңи кепілдік берілген заң көмектері көрсетіліп отыр. Оны көрсетіп жатқан басты саладағы кісілер, өздеріңізге белгілі, заңға сәйкес, ол адвокаттар және заң консультанттары. Жамбыл облысы бойынша 235 заң консультанты бар, соның 139-ы бүгін осы сала бойынша тегін заң көмегін көрсетіп отыр. Заң көмегін алу құқығы Қазақстан Республикасының конституциясында жарияланған негізгі құқықтардың бірі болып табылады. Сондықтан егер айыпталушының адвокаттың ақысын төлеуге мүмкіндігі болмаса, мемлекеттің қорғану құқығын қамтамасыз ету маңызды. Адвокаттар алқасы мемлекеттік және өзге де ұйымдарда өкілдік ету және олардың мүдделерін аталған органдар мен ұйымдарда қорғау, адвокаттар алқаларының қызметін үйлестіру, адвокаттар көрсететін заң көмегінің жоғарғы деңгейін қамтамасыз ету мақсатында құрылған коммерциялық емес, тәуелсіз, кәсіби, өзін-өзі басқаратын, өзін-өзі қаржыландыратын ұйым болып табылады. Қазір уақытта Жамбыл облыстық адвокаттар алқасында 248 адвокат, оның ішінде 145 адвокат мемлекеттік кепіл берген заң көмегінің жүйесінде жұмыс атқарады. Ал сот төрелігінің мүдделері мен мемлекеттің жалпы имиджі осы құқықты қамтамасыз етудің тиімділігіне байланысты. Аяулы Мұхаммед Қали, Айсұлу Садуақас, Қанат Бақытұлы, Айқын Ақпарат.